Қазақтың кең байтақ жері орман, тоғай мен шалқар көлдерге бай. Солардың бірі Алматы облысындағы Қайыңды көлі. Тау ішіндегі көлдің ерекшелігі сол, су бетінде көкке шаншылған найзадай ағаштар бар. 1911 жылы болған алапат зілзала Тау өзенінің жолын бөгеген. Жылдар өте мұнда осындай көл пайда болған. Ал тікесінен тік тұрған ағаштар бір кездері жайқалып тұрған қарағайлардың діңдері. Көлдің ұзындығы 400 метр, тереңдігі 30 метрге жуық. Судың салқындығы сондай, тіпті жаздың ыстық күндері 6 градустан аспайды. Су мөп-мөлдір. Сондықтан да олар бұл жер су астында серуендегенді ұнататын дайверлердің сүйікті орны. Көл жанындағы құздың басына шыққанда Қайыңды, саты шатқалдары мен Шілік өзенінің керемет көріністері көзді баурайды.